Жыл басынан бері 8 авиакомпания кешіктірілген үшін ірі көлемде әкімшілік жауапкершілікке тартылып айыппұл салынды. Бірақ әуежайдағы жағдай әлі де реттелмей тұр. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Әуе компаниясын кесірінен жұмысымыздан қалдық деген жолаушылардың шағымдары азай ер емес. Бізбен байланысқан азамат өз есімін құпия қалдыруды сұрады. Себебі бұдан кейін өз аталған әуе компанияның қызметіне жүгінбейтінін жеткізді. Екі рейске билетіміз болған. Бірі Ақтау Астана, екіншісі Астана Баку. Екеуі де Скат компаниясынан бір күн қалғанда сатып алдық. Бірақ ескерту тек ұшатын уақытта ғана айтылды. Жасалған қолайсыздықтар үшін компания өкілдері түсіндірген жоқ. Қаражат пен билетті де қайтармады. Ақтау Астана бағыты бойынша рейс келесі күнге қалды. Аяғында басқа авиакомпаниялармен ұшуға тура келді. Бұл бірінші жағдай емес, осыған дейін де арнамыздан шағымдарды көрсеттік. Қызмет көрсетуге көңілі толмайтындардың қатары азаймаған. Сәлеметсіз бе, сіздердің Скат авиакомпанияларыңыз өте нашар жұмыс жасайды. Ол шындық, бірнеше рет уақытысын ауыстырады. Ескерту тек аэропортқа барғанда күтіп отырғанда келеді. Өткенде де жаздым, жауап берілген жоқ. Қызмет көрсету ең төмен авиакомпания Скат. Задержка еще ұялма ішінде бір шай бермейді задержкаға. Зато сен жеші стаканда, наглый, меню бар, оплата былай-былай деп. Скат неге үнемі кешігет? Скатқа билет алсақ, уақытымыздың барлығы аэропортта өтеді. Өте нашар, әрдайым кешігет. Аталған компания кешігудің басты себебін ауа-райымен байланыстырып отыр. Ұшу уақытын ауыстыру әуе кемесінің кеш келумен байланыста. Бұл алдыңғы бағыттағы қолайсыз метео жағдайлар себеп болды. Жолаушылар авиакомпанияның кассаларында басқа рейстерге қайта рәсімдей алады, немесе сатып алу бойынша ұшу құнын 100% қайтаруды жүзеге асыруға мүмкіндігі бар. Жыл басынан бері 8 авиакомпания кешіктірілген үшін ірі көлемде әкімшілік жауапкершілікке тартылып айыппұл салынған. Рейс кешіксе жолаушылардың құқығы қорғалуы тиіс. Егер авиакомпанияның кінәсі бойынша рейс кешігіп тиісті қызметтер ұсынылмаса, авиакомпания қатысты тиісті шаралар қабылданады. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес рейс авиакомпанияның кінәсімен кешіккен жағдайда әр кешіккен уақыт үшін тиісті қызметтер ұсынылатын болады. Десе де әуе рейсі кешіккен жағдайда бұл әр жолаушының қауіпсіздігі үшін дейді. Жауаптылардың айтуынша авиакомпания қандай да бір қауіп төнген жағдайда тиісті шаралар қабылдауға міндетті. Бұл рейстердің кешігуіне әкеліп соғатын көрінеді. Әсел Дүкенбаева, Ерғали Рамазанұлы, Бауыржан Жолдыбаев, Астана Таймс.